бір кісіден сауал қойыпты. Осы қазір бос жүрген адамдар көп қой. Өмірімді қайда жұмсайын, қайда жұмсамайын деп. Шынымен осы сауал мені де қатты мазалады. Осы жастарымыз бос жүр. Өмірін қайда жұмсағаны абзал екен. Өйткені ойлаңыздаршы, өмір қайтып келмейді. Әрбір секунд, әрбір минут өтеді өлшенумен. Бірақ қайтып келмейді бері қарай. Ал сондай екен, ендеше мына кішкентай өміріңді пайдалы өткізуге, бақытты өткізуге, мәнді, мағыналы өткізуге әрекет жасаған жақсы. Бақытты іздеймін деп сырттан іздеген адам өмір бақи бақытсыз болады. Ондай болса, өміріңді, қайтып келмейтін өміріңді қайда жұмсағаның абзал десе, әркім өзінің саласында жауап беретін шығар. Бір мысал айтайық, нан жабатын адам наубайханада дейді, намазханада мешітте дейді, басқа жауап болатын шығар. Бірақ жалпы соның бәрін қосқанда, ішіндегі психиатрия мамандарымен, психолог мамандарымен, солардың сөздерін, дін мамандарымен бәрін қосып айтқанда қандай мән шығады деп ойлайсыз? Бірнеше нүкте, әлбетте бұлай жазғанда бір 15-20 нүкте болып кетер, бірақ соны бір 10 жерге түйіп жазған дүнием бар, сіздермен бөліскім келіп отыр. Өміріңді қайда жұмсаған абзал және қайда жұмсамаған абзал. Жұмсамаған абзал нәрселердің біріншісі бекер эмоцияларға жұмсамау керек. Бізде кейде жалған эмоциялар көп болады. Жалған неше түрлі эмоциялар бар. Тіпті мынандай сөз бар психологияда. Сен бір нәрсеге ренжісең дейді, сол бір нәрсеге ренжумен қалып кетпейсің дейді. О, баяғы ренішіңнің бәрін алып келіп аласың, сонда саған бір реніш аз ба, сонда 20 реніш керек па дейді. Сөйтіп күледі бір психолог. Расында да адам баласы ренжитін болса, сол жерде не ренжіді, сол анық сомен айналыспайды да. Бүкіл ренішінің бәрін өткендегі баяғыдағыны пәленше істеген түгеншесі бәрін жинап алады. Сөйтіп сол жерде ренжиді. Өмірден түңілсе де сөйтеді. Неден себеп болды осы өмірден түңілгенім? Қайсы ісім мені тоқтатып тұр қазір деп сол жерді зерттемейді, бәлки неден бастайды? Бір жер түңілді ме өмірден? Бітті дейді, машинам жүрмей қалды, анау өйтпей қалды, магазинге барсам қарызым көбейіп кетті, банкым анандай, анау бүкіл бәрі қайғысын қайттан шақырып алады. Сонда бір қайғы аз бейді оған. Бұның барлығы артық эмоциялар. Артық эмоциялар. Оның барын тәртіптеп қағазға жазса, тәртіптесе, өзі шеше алмаса, маман адаммен отырса, шешілетін дүние. Екінші нәрсе, жек көретін жұмыспен айналысу. Бұны батыс психологтары айтып келе жатыр. Бірақ осыған біреулер жауап айтады. Сен ұнатпайтын жұмыспенен айналысу дегенің қалай сонда? Мысалы, амал жоғынан істейсің ғой дейді. Мен одан басқа қолымнан келмейді. Амал жоғынан істеймін. Басқа өзімнің жақсы көретін ісін істеймін десем, істей алмаймын деген сияқталады. Сіз маман адаммен отырып көріңізші осы сөзіңізді. Өміріңіз қайтып келмейтін өмір. Сол өміріңізді өзіңіз жек көретін жұмысқа арнағыңыз келе ма? Арзи ма сол? Сіздің осындай алтын басыңызды соған құрбандыққа жеккеніңіз арзымайды. Бірақ қалай жолды табамыз осы жерден десе, дін ғалымдар айтады. Әрбір істі Алланың хикметін ізде, әрбір істе. Әрбір іс істегенде оның нәтижесін күт дейді. Нәтижесіне қарай бағасын бер дейді. Оны психологтар да айтады. Сол нәтижесін қарап алсаңыз, ісіңіз сізге сүйікті болады. Сол нәтижеңіз, осы істі не үшін жасап жүрмін? Осы жұмысты мен не істеймін, содан кейін қайтемін деген сияқты болса, бір. Екіншіден, мен ары қарай қалай қылсам дамимын деп бір орында тұрмағаныңыз абзалырақ болады. Онда да маман адаммен ақылдассаңыз, нұр үстіне нұр болар еді. Тағы бір нәрсе, бақытсыз немесе сондай бір өзіңіздің өміріңізді құртатын дүниелердің біреуі,
жаман достар. Одан кейінгісі ақымақ адамдар. Бәрі бір сатыдағылар. Жаман дос, ақымақ адам. Осыларға сіз өміріңізді құртпаңыз. Бекерге ашуланасыз, бекерге нервіңіз құриды, бекерге энергияңыз құриды. Оларға ешқандай не қылмаңыз. Құранда айтады: «Уә'мур бил-урфи уанха анил мункари уә'арид анил жахилин». Жақсылыққа бұйыр, жамандықтан қайтар, және надан адамдардан жүзіңді бұр дейді. Яғни ақымақтарға басыңды ұртпа. Бұл сіздің өміріңіздің бағасы емес. Яғни сіз өміріңізбен төлейтіндей ол уақытты, ол ақымақпен отырып, ол сондай бір нашар адамменен уақытыңызды кетіретіндей өміріңіз қымбат сізге. Оныменен жұмсамаңыз. Сондай жерден лажы барынша қашасыз. Қашуыңыз да керек. Одан бөлек қарым-қатынас. Өзіңізге ұнамайтын қарым-қатынастар. Бұның бәрін өзіңіз. Оның барлығы сізге өмірдің бақытсыздығын алады, энергияңыз құртады. Ал ол қарым-қатынастарды қалай шешеміз десеңіз, оның барлығын шешетін жолдар бар. Иншалла жақында сол қарым-қатынастар мәселесінде сабақ жүргіземін деген ниетім бар. Бірақ мен қысқа нұсқа айтпақшы болған дүнием. Біріншіден, барлық қарым-қатынастағы нәрсені өзіңіз шеше алсаңыз, проблемаларым неде деп қағазға жазыңыз. Бастан аяқ. Немесе маман адамға жолығыңыз. Отырып, барлығын басынан жазып, реттеп сізге неше түрлі сол қатынастарыңызды реттеп береді. Маман адам мақсаты сізден ол қарым-қатынастарыңыз үзіп беру емес, бәлки сізге ашып көрсетіп беру. Ал таңдауды сіз өзіңіз жасайсыз. Үзесіз ба, үзбейсіз ба? Одан бөлек зұлым. Құран-ы Кәрімде зұлымдық жасаудан Алла тағала мен сендерге зұлымдықты арам еттім деп бұйрық береді. Одан бөлек біздің осы оқып жатқан қазіргі заманауи психология, позитивный психологияның өзі де осы нәрсені міндеттейді. Зұлымдықтан қаш дейді. Өзіңе де, жұртқа да зұлымдық жасау. Ла дарара ва ла дирара деген исламда қағидат бар, ереже бар. Өзіңе де, өзгеге де зұлымдық жасауға қақыңыз жоқ. Сондықтан бір адам мысалы спортпен айналысса, жақында жұрттың бәрі планкаға тұру мода болды. Андай өзінің денесін бүйтіп қойып, қатып тұрып алады. 1 минуттан артық тұрам, 4 минут тұрам, 10 минут тұрам дейді. Медик маман айтады: егер сен сол тұрыста сенің денсаулығын көтере алса, сен қарапайым демің кіріп шығып тұрса, яғни деміңді ішке тартып тырысып тұрмасаң, дем алып тұратын болсаң, және сенің буындарың қытырлап, сықырлап немесе қақсамаса, рұқсат дейді. Егер қақсаса, сен тек ол жерде планкаменен өзіңнің денсаулығыңды емес, сен өзіңнің шыдамдылығын тәрбиелеп жатсың. Ал шыдамдылығыңды тәрбиелеуге төленіп атқан құн денсаулық. Құн төленеді ол жерде. Сен денсаулықпен төлеп жатсың. Ол бір күні оның құнның қайтарымы да болып қалады. Сол үшін кейбір спортқа айналсам деген азаматтарға да айтатыным: маман адамменен бірге отырыңыз. Онсыз өміріңізді зая қыласыз. Дәл сол сияқты Құран үйренем, намаз үйренем, әрбір істі үйренем деген адам маманмен отыру керек. Намазды да білімді адамға, мектеп көрген адамға намазыңызды өткізіп алыңыз. Болмаса, пәлен уақыт намазыңызды зая қыласыз. Зая қылғаныңыз қалай болады? Дұрыс емес оқисыз. Дұрыс емес аяттар оқып қоясыз. Қисық аяттар оқисыз. Мүмкін өзіңізге лағнет тілеп атқан шығарсыз, ана сөздерді дұрыс айтпай. Мүмкін намазыңыздың мүлде бұзатын амалдар жасап жүрген шығарсыз. Мен дұрыс жасап жүрмін. Сол үшін намаз, дәрет, өміріңіздегі барлық істе маманменен ақылдасып, барынша дұрыс өзіңізге де, жұртқа да зұлым жасамаудың әрекетін жасағаныңыз абзал болады. Одан бөлек ақшаны ақша үшін табу. Ойласаңызшы, кейбіреулер не үшін табасын десе, ақшаны көбейту үшін десе, онда сіз өзіңіздің өміріңізді құртқан адамсыз. Сіз ешқашан бақыт таппайсыз. Миллион табарсыз, миллиард табарсыз, сіз бірақ бақыт таппайсыз.
сіздің жүрегіңіз ешқашан тыншымайды. Құранда айтады: «Әла бизикриллахи татмаиннул қулуб». Біліңіздер, Алланың зікірімен жүрегің тынышталады дейді. Ондай адамға айтатыным: Құдайыңызды ұмытпаңыз. Өмірдің байлығы ақша емес. Иә, ақшасыз еш нәрсе болмайды, бірақ бұл ақша мақсат емес. Ақша сол мақсатқа жеткізетін құрал. Құралды құрал ретінде қолданыңыз. Оны жаныңыз ашып, оны бір үлбіреп-сүлбіреп ол үшін денсаулығыңыз, өміріңізді зая кетірмеңіз. Бәлки сіздің денсаулығыңызға, сіздің өміріңізге қызмет ету керек оның барлығы. Одан бөлек көре алмаушылық. Ол туралы мен айтқан сабақтарым бар. Бұл адамның энергиясын өте қатты жейтіндігі, өміріне зияндығы, ақыретіне де өте ауыр зияндығы барлығымызға белгілі. Пайғамбарымыз өте қатты қайтарған. Көре алмайтын адам екі дүниеде де күйеді дейді. Біріншісі осы дүниеде күйеді, әлгі адамға іші күйгеннен. Екіншісі ол адамға сауабын бергеннен күйеді деп айтады ғалымдарымыз. Көре алмаушылық деген өте қиын нәрсе. Жүрегіңізді қалай кетіресіз көре алмаушылықпен десе, күресіңіз. Қарапайым, оның инструменттері бар, бірақ мен оның бәрін айтпай-ақ, өте қарапайым жұмсақ айтқым келетіні күресіңіз. Иә, көре алмаушылықпен кәдімгідей жүрегіңізбен күресіңіз, тоқтатыңыз. Өзіңіз тоқтататындай дәрежеге барсаңыз, қашан сіз өзіңізге күшіңіз жетеді, сіз жеңісіз. Әрбір жеңісіңізді тойлай біліңіз. Тойлаған сайын сіз күшейесіз. Соны ұмытпаңыз. Сонан кейін нәрсе, біреулер черновик өмір сүреді. Мынандай дәптер бар ғой, черновик деп атаймыз. Оны қазақ тілінде қалай дейді? Мынау уақытша дәптер. Уақытша өмір сүрмеңізші. Яғни ертең үйтіп қалам, бүйтіп қалам, қазірше бола береді. Қазірше үйте берем, қазірше бүйте берем. Жоқ. Сіз ертеңіңіз болатын, болмайтынына сенбейсіз. Өйткені өміріңіз бар ма, жоқ па білмеймін. Уақытша өмір дегенде мен ғалымдардың айтып атқан мына дүние пәни ғой деп Аллаға табынумен уақытын өткізіп атқан, мына дүниенің уақытша екендігін сезінуді айтып атқан жоқпын. Уақытша өмір деп сіз өзіңіздің өміріңізді өзіңіз құрбандыққа жегуді айтып атыр. Бекерге сүймейтін ісіңізбен, сүймейтін заттармен айналысып, өзіңізді құрбан қылып құрту емес. Бәлки әрбір ісіңізден мән іздеңіз. Әрбір ісіңізді хикмет іздеңіз. Алла Тағала барлық істе сізге хикмет берді. Сіз құрбан болып өзіңізді жаман сезініп жатсыз ба, онда сіз түсінбедіңіз мәнін. Сіз түсінбей тұрғанығы үшін сізге сол бақытсыздық сыйлап жатыр. Сізге айтатыным, өзіңіздің сезіміңізді, мақсатыңызды, ақылыңызды, ұстанымыңызды бәрін ортаға қойыңыз да, қазіргі өміріңізге теңестіріп зерттеңіз. Оның барлығында хикмет көресіз. Көрсеңіз егер соны, Құдайдан бірінші сұраңыз әлбетте. Көрсеңіз жүрегіңізге қуаныш сыйлайды сол нәрсе. Бірден түсінесіз, Аллахым, дәл осы нәрсе екен ғой, мен білмеппін деп. Дәлел айтайын ба? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламда хадис бар. Баяғыда бір кісі дүниеден өтеді дейді. Қияметте келген кезінде Алла Тағала айтады екен оған: мынау амал дәптерін көр деп. Сонда амал дәптерін тексеріп көріп жатса, ар жағында бірнеше сауап амалдар тұрады екен. Қосылып қойғанда ұялады да сосын айтады: Аллахым, мен енді мынау сауап амалдардың біразын жасадым ғой, бірақ анау жерде жазылған амалдар сауап жазып қойыпты маған, бірақ ол жерде мен ешқандай амал жасаған жоқпын ғой. Неге сауап жазып қойған, артық кетіп қалды ма? Мен енді жоқ демес едім, оны алғым келіп тұр, бірақ қорқам дейді да, бұл мені сынап жатқаның ба, жоқ мені күйдірейін деп тұрғаның ба, білмеймін ғой деп қиналып сұрайды. Сонда Алла Тағала айтады: есіңде ма? Менен осы дүниеде сен сұрайтын едің ғой дейді. Сұрайтын едің ғой. Көп сұраймын дейді. Мал бер, жан бер, шай бер, нан бер, сұрайды ғой. Ал сен сұрайтын кезде мен бермейтін едім дейді. Есіңде ма дейді. Күледі: бермейтін едің дейді. Біразын нәрсені бермейтін едім дейді. Соны саған қияметте керек боларды мен алып қойдым сауап қылып дейді. Сонда әлгі пенде айтады екен: Аллахым, осы дүниеде сұрағанның бәрін бермей қоймадың ба дейді. Еш нәрсесін бермей қоймадың ба, мен сол жақта жинайтын едім ғой деп. Бірақ адам шыдай алмайды ғой оған. Қазірдің өзі мен Құдайдан сұраймын, бірақ бермейді, жүріп жатырмын, міне анау байлар үйтіп кетті, аналар бүйтіп кетті, менің күнім мынау деп. Құрметті бауырлар, хикмет іздеңізші өмірден.
іздеңіз, ақылыңыз бар, ұстанымыңыз бар, берік ұстанымыңызды, иманыңызды жинаңыз, өмірге деген мақсатыңызды жазыңыз, сезімдеріңізді түртіңізді, сөйтіп өміріңізге бір қарасаңыз, сізге қуаныш сыйлайды. Бұл өйткені мына дүниеде болып жатқан барлық істер, бұның артында хикмет бар. Бұның артында сіз үшін жасалынған Алланың хикметі тұр. Өйткені Алла тағаланың сіз бен бізге жан ашуы туралы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Хауазин деген тайпаменен соғысады. Пайғамбарымыз бастырып барғанда әлгі бейшаралар бала шағасын алып шығады соғысқа, қашпаймыз деп, әдейі. Бала шағам үшін соғыса, мал дүнием үшін, бүкіл мал дүниесін, бала шағасын алға қойып шығады. Бірақ пайғамбарымыздың әскерін көргенде еркектердің бәрі қашып кетеді де, бүкіл қатын бала шағасын, мал дүниесін тастап қашады. Содан орасан зор пайғамбарымыздың әскері олжамен қайтады. Құлдар, күңдер, әйелдердің бәрі құл болып кетеді. Сол кезде пайғамбарымыздың қарап тұрғанда адамдарды жинап жатыр, тұтқындарды жинап жатыр. Ішінде бір әйел өзінің баласын іздеп жүр. Шыр құрып, жүгіріп іздеп жүр. Пәленше, жұрт деген абыр-сабыр ғой, кім-кімге жаны ашиды соғыс кезі. Баласын табады, таба салады да, көкірегіне құшақтап, иіскелеп, аяқ қолын, үстін, басын бәрін сүртіп, аймалап жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қарап тұрады да жандағы сахабаларға айтады. Анау әйелді қараңдаршы дейді. Иә, көрдік. Көрдіңдер ме? Сол әйелге мен қазір мына жерге от жағып, балаңды отқа таста десем, тастай ма дейді. Сөйтсе, астағфиралла, я Расулалла, өйтпейді ол, тастамайды, қалай өзін тастайды ол отқа, баласын алып қалу үшін дейді. Алланың мейірімі мына ананың баласына деген мейірімінен де абзал дейді. Ешкімді Алла тағала бекерден бекер тозаққа тастамайды. Мына дүниедегі сіздің көріп атқан қиыншылығыңыз, сіздің мен қазір дұрыс емес ау, мен анан армандап жүрмау деген сезімдеріңіздің көпшілігі жалған. Көпшілігі жалған. Өмірге көзіңізді ашып қараңыз. Жалған, черновик нәрсемен өмір сүрмеңіз. Алланың хикметін іздеңіз. Құранын оқыңыз. Ойлап, әрбір іске бойлаңыз. Пайғамбардың өмір баянын, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның тарихын оқыңыз. Айтқан сөздерінен хикмет, даналық іздеңіз. Оның сізге сыйлары өте көп. Білесіз ба, жаныңызда не деген байлықтар жатыр. Көпшілігін білмей өтіп кетіп жүрміз. Бірақ көзіңізді ашсаңыз, басыңызды шайқайсыз. Не деген керемет өмір. Мен соның қадірін білмеппін дейсіз. Дәлел айтайыншы. Бала кезімізде, сәби кезімізді аңсаймыз, қазір үлкейгесін, дұрыс па? Балаларыңыз айтады, өздеріңіз де соны айтасыздар. Мен бала кезімде балабақшаға барған жек көретінмін дейді біреу. Барасын, апай ұрсады, отырғызып қояды, тамақ жегізеді, бір ойын ойнайын десең, тартқыздай береді, не қинай береді. Үйдегі үлкендерді қарасаң, рахат білгенін істеп жүр дейді. Сәлден кейін ол үлкейеді, мектепке барады. Сол кезде мектепке барып, қиналғаннан айтады, анау балабақшаға барғаным жақсы еді. Уақытылы ұйықтаймын, тамағымды жеймін, ойын ойнаймын, рахат екен ғой дейді. Мектебім қиын, мынау болмайтын нәрсе, мынау деп содан қысылады. Үлкейсем ғой ертерек дейді. Үлкейеді, ертең бала шағалы болады. Сол кезде көріп, шіркін-ай, мектептегі кезім-ай, рахатын-ай, ақ көйлегіңді киесің, мектепке барасың, қалаған бұзықшылығыңды жасайсың, оқуыңды оқисың, оқымайсың. Не деген шіркін өткен өмір-ай деп бармаңыз дейді. Қарасаңыз, соның барлығы жаман еді ғой, неге енді мақтадың? Соның бәрі бытыш еді ғой, енді неге мақтадың? Ондай болса, қазір сенің жаныңда дәл сондай бақыт бар. Бірақ сен оны көрмей жүрсің. Байқамай жатсың. Оңға, солға қараңыз, іздеңіз. Таба алмасаңыз, мынаның ішінде жатыр ол. Мынаның ішінде жатыр. Осы жерді түзетсеңіз, мынаның бәрін көресіз. Сол үшін Құранда айтады:
Ла таъмал абсар. Адамның көзі соқыр болмайды дейді. Валакин таъмал қулубул лази фис судур. Адамның көкірегіндегі жүрек ол соқыр болады дейді. Сондықтан көкірек көзін ашайық. Өмірге бекер келген нәрсемізді жоқ қылмайық. Сіз бен біз бұл өміріміз қайта келмейді екен. Мұндай болса өмірге хикметпен, жақсылықпен қараңыз. Әрбір істе бір жақсылық бар. Барлық нәрседен рахат алыңыз. Ол рахат сіздің жүрегіңізге сыйлайды. Және қайтып келмейтіндей, сол үшін әрбір істі, әрбір сәтті бағалап қалыңыз.